Баян апай, мына сіз танымал адам ретінде, әнші ретінде танып білгенмен де, қарапайым адам ретінде, адами болмысыңыз жағынан келгенде туған жеріңіз туралы, өскен ортаңыз туралы көп біле бермейді. Сол туралы айтып өтесіз. Мен енді осы бұрынғы Семей облысы деп айтады ғой, Абай ауданында туып өскен. Сол өзі Қарауыл селосы дейді. Сол жерде туып өскен. Кіндік қаным тамылған жерім сол жер. Өнер жолыңызды сол жерде бастадыңыз? Сол жерден бастадым. 16 жастан мен сол жерде өнер жолын бастадым. Оның барлығын мен тұтас айтып кетейін ба? Айтыңыз. Мен ең алғаш 16 жасымда сол жердегі Абай ауданының өнерпаз жастары театр атағын алу үшін күресіп жатты. Мен сол ортаға тап келдім. Сол жерде мен Қарагөзовтің Қарагөз трагедиясында Қарагөз рөлін берді маған. Мен сол рөлді 16 жасымда шығарып, оны біз 66 жылы Алматыда қазіргі жасөспірімдер театры, бұрынғы Мұхтар Әуезов театры болатын. Сол жерде біз сол спектакльді қойдық. Қарагөзді бір кішкентай ғана қыз ойнайды екен деп, халықтың сыймаған сонша сол театрдың терезесіне дейін қиратып кетті. Біз өте жақсы қойдық деп ойлаймын. Сол жолы біз халық театр атағын қорғап, соған ие болдық. Біз Москваға жолдама алдық. Келесі жылы Москвада біз Кремль театрында Бейімбет Майлиннің жалбыр опера жазылған. Біз музыкальный драма қойдық. Көбіне ол әнмен айтылады. Ойнайсың, бірақ көбіне сөзден көрі бәрі әнмен. Енді бұл аз ғана ауданның жастар үшін бұл енді өте тосын. Бірақ соны әнші, сол кезде біздің Абай ауданында әнші дегеніңізді Алла тағала тура бір қап тастай салды деуге болады, көктен. Сондай әнші өнерпаздар керемет. Сол кезде бірінен бір өткен сайдың тасындай қыздар да жігіттер де солай көп болды. Сол себептен біз оның жаңағы өзі хормен де айтылады, бір-біріне сөйлескенде жеке-жеке жағы әнмен айтылады. Әрі биі бар, біз соны шығардық. Соны біз Москвада Кремль театрында қойдық. Мен сонда басты рөл Хадишаны ойнадым. Сонда жаңағы залда ине шаншатын орын болған жоқ. Концерт, жаңағы спектакліміз біткеннен кейін халық Қадиша деп 14 минут орын тұрып қол соқты. Сол жол мені сол жерде алып қалуға да сол кездегі замминистр культура Зазулин деген адам, сен осында қал, сен болашақ кино жұлдызсың деді маған. Осы жол қалып қой деді, ары қарай оқуды жалғастырасың. Жаңағы Алматыда Қарагөзден кейінде Әзірбайжан Мәмбет марқұм сол кісі маған машина жіберіп өзіне әңгімелесіп алдырып, қал, мына студияны оқи бер. Ол кезде декабрь айы болатын. Сол оқи бер, ары қарай жалғастырып. Әуелі біраз көресің, елжірікті мына адамдар артистердің арасында жүресің. Содан кейін сенің талантыңды көрсетеміз. Сен болашақ, сен жанып тұрған баласың деді. Бұл сіздің мектепте жүрген кезіңіз? 16 мен 8 бітірдім да. Бір қыздармен осы 8 бітірдім да, сосын бізде енді ол 8 бітіріп кетіп қалғаныма да көп жағдай бар негізі. 10 бітірем, консерваторияға барам деп ойлаған, бірақ менің бір сол үмітімді бір жаман әйелдердің кесірінен соны үзіп 8 бітірдім да мен Абайға. Ол кезде Абайда туғаныммен мен 4 класс оқып жүргенде менің әкем жандағы бірлік совхозы қазіргі Көкбай ауылында поштаның бастығы болып ауысты да, біз сонда көштік. Сонда жүргенде бір жағдайлар болып, енді бір жапа шектім енді Жәнібек Карменов үшін. Сол себептен менің бәріне өкпіліп кетіп қалған едім 8 бітіргеннен кейін. Әйтпесе онымды бітірем, консерваторияға барам деген арманым болатын. Сонымды бір адамдар, бір жаман қыздар үшін соны бұзып Абайға келдім де. Онда ол кезде мына осы Семейдің филиалы медучилище
әйтеуір бостандық керек болды енді маған бір жағынан жаңағы медучилищеге түсіп кеттім. Сол жерде филиал болды бізде. 1-3 жылдай болды, одан кейін ол жабылды. Соған ешқандай ойымда ондай мед деген ойымда мүлдем болмаған. Мен тіпті туа салысымен әртіс болғым келді деп армандасам, менің туа салсамды білмеймін, бірақ естіп білгелі мен әртіс болуды, әнші болуды армандадым. Мен өзім соған, өзім Алла берді маған соған. Мен туа үйге қонақ келсе, мен 3-4 жасында өлең айтады екенмін. Табиғи болмысың Иә, болмысым өзі Алла маған беріп тұр, оны мен қолдан жасағам жоқ, оқығам жоқ қолымдан. Бірақ сонда үйге қонақ келсе, табалдырық, ол кезде табалдырық болатын үйде. Үйлердің арасында бір табалдырық қойып қоятын еді ғой, биікте. Соған шығып алады екенмін де, болмай өлең айтады екенмін. Шешем көз тиеді деп мені сүйрейді екен, ана жаққа мен қақсап. Ол кезде балалардың әндерін де білмейміз ғой енді. Сол үлкендер айтатын әндерді айтып солай қоймайды екен. Сол сияқты жаңағы жарып мені сол жаңағы театр атағын алғалы жатыр екен ауданның жастары деген естігеннен кейін сол жарайды ары қарай да жалғастырмай ақ қояйын деп медучилищеге бостандық үшін кішкене бос боламын ғой, мектепте жүрсең олай шыға алмайсың ғой. Сол мен бардым да мен сол мектепке медучилищеге түсіп кеттім де сол жаңағы театрға келіп оның өзіне жай қарап отыратынмын. Сонда сол кездегі бастық Молдабек Жанболат деген кісі алдында пионерлер студия деген болатын онда. Сонда ылғи келіп үйлеймін, өлең айтам, концерт жүргізем, сонда ылғи маған грамота, сыйлықтар беретін. Сол кісі танып, не отырсың баян? Мен осыны көріп отырмын, қатысқым келді. Кел. Содан мен шығып кеттім. Сол шығып кеткені маған біраздан кейін уже қара көз рөлін берді. Сол сияқты жаңағы сол кезде жаңағы Әзербайжанның Мәмбетовтің несіне де мен жанымдағы тағы Мөржанды ойнаған Раушан Нұрпейісова деген қыз болды, оны да шақырды. А ол менің үйде жалғыз шешем бар, жалғыз бауырым бар, оларда асырайтын ешкім жоқ. Мен қалмаймын дейді. А мен 16-да кішкентай ол кездегі қазіргідей информация деген қазіргі 4 жастағы балаң бәрін біледі. Біз ауылда өскен, ойбай қорқам деп мен бірге қайтып кеттім. Ал жаңағы Москвада Зазулин айтқанда түн ішінде мен үйге звонып кеттім. Сонда ол кезде сол үйде, сосын кейін сол совхоздың бастығында ғана телефон бар. Сонда біздің үйде жаңағы связь істеп тұр ғой бәрі. Соны звондасам, шешем жылап қоя берді. Кішкентайсың, тіл білмейсің, машина басып кетеді. Кейін енді кішкене 18-ден асып, сосын кейін барсаң да біз саған қой демейміз. Жалпы мен әке-шешемнен ешқандай қарсылық болған жоқ. Деп сөйтті. Қайтып келді. Жаңғыз өзің не істейсің деп. Соны ол да бір жағынан дұрыс шығар деп қайтадан қайтып келді. Яғни өнер сөйтіп мен өзімнің 2 рет Алланың беріп тұрған мүмкіндігін мен өзім өз қолыммен алып тастадым деймін. Балалығым, жаңағы ауылда өскен бұйығылығым, ұяңдығым, сол жаңағы әке-шешенің сөзінен шықпайтындығым да шығар жоқ. Менің шешем қазір мен өзімде қызым бар. Мысалы сол 16 жаста сол жақта қалам десе, мен қорқар едім. Мен де жібермес едім. Мен шешемді одан кейін түсініп отырмын ғой. Одан кейін менің өзімнің тағдырың жолымен андай жағдай болғанда шешем қап, не де болса өлсең өлім болып тұрса өлерсің, басқадай болса басқадай боларсың, бекер сені сонда қайтарған екенмін деп көпке дейін өкініп жүрді сол кісі. Соны мен бірақ ештеңе демедім. Сонда енді кейін өзім қызым болғанда ойладым, жоқ. Ол кісінің өкінетін де жөні жоқ, ол кісінің кінәсі де жоқ, шын мәнісінде өзімде қызымды олай жібермес едім, дәл 16 жасында деп ойладым. Вот сондай көптеген жағдайлар болды. Сонымен мен әрі жаңағы спектакльдерге ойнадым, еңлік кебекте еңлікті ойнадым, баянды ойнадым, ана жерінада Алиманды ойнадым, Бөлтірік бөрік астында деген комедияда ойнадым, тойларда көп деген енді бір 20 адасқан қаз, 20-дан астам спектакльдерде басты рөлді ойнап, әрі жаңағы оның халық театрының ішінен бізде жаңағы нені алды, қаламқас құрылды, әрі соның ішінде өлең айтып, әрі билеп, биші болып жүрдім мен еще. Сонымен сөйтіп өміріміз өтіп жатты. Біздің Абай ауданы керемет дүрлігіп, тура ең атақты сондай жақсы ансамбль болдық. Біз театрымызда керемет болды. Яғни өнер жолыңыз жас кезіңізден, бала кезіңізден 16 жасымнан басталды. 16 жасымнан мен сахнаға жаңағыдай
Қарагөз деген ең қиын трагедияны ойнасам, қазақтың енді қазақ драмасындағы ең қиын рөл, мысалы трагедияға Қарагөз рөлі. Менің түсінігімше көп адамдар солай айтады. Сол Қарагөзден бастасам, мен өлең әнінде де мен қалғаны ең қиын ән деп есептеймін, Гауһартасты айттым. Сонда ол кезде мені бердер баян демей Гауһартас дейтін. Сонда ең қиыннан бастадым. Түсірінбедім. Онан кейін де талай неше түрлі газет журналдарға мен тіпті сол кездегі «Советская женщина» деген журналға шықтым. Мен ол кезде қазақтардан ешкім шықты ма, шықпады ма мен білмеймін, бірақ мен шықтым. Күн қып бір бетін алып, песня Татьяна деп берді. Енді Абайдың аудармасы ғой, Пушкинді аударған. Жалпы мен Татьянаның да әнін айтатынмын. Енді оны жазған бір Женя деген фамилиясын қалдым. Сол «Комсомольская правдадан» сол кісі келді. Өзіне сондай міндеттеме жүктеліп. Ол енді 79 жыл болып кетті ол кезде уже. Ол кезде жаңағы 79 жыл мен бүкілодақтық Ленин комсомол сыйлығының лауреатын алдым. Жаңа 78-де 14-ші съезд болды комсомолдардың. Мен сонда делегат қатыстым. Андай неде ән салдым. Саржайлауда айттым Тілендиевтің. Сонда мені жаңағы Пастухов деген ЦК комсомолдың секретары, мына қыз қандай, не істейді, қайда жүр деген әңгіме қозғалып, содан мені ұсынсын деп. Ешкімнің басқа облыста білген жоқ, біздің аудан да білген жоқ. Солай тікелей сол Алматыдан ұсынылып, мына Қуаныш Сұлтан. Ол кісі секретар, ненің Қазақстан комсомолының. Сол кісінің қолдауымен менің документтерім кетіп, мен сол қозы бір 2-3 ман ішінде бекіп, Ленин комсомол сыйлығын бүкілодақтық мен бірінші алдым. Осы Қазақстанда. Сондай түрлі дүниелердің бәрі болып жатты.